Баршаңызға сәлем, өте тамды фетучини дайындаймыз. Алдымен тауықтың төс етін ұзынша етіп турап аламыз. Саңырауқұлақты жумай, сыртын тек ашимыз, сонда ол жақсы қуырылады. Саңырауқұлақ ұнаса, көбірек қоссаңыз да болады. Қызып тұрған майға етті салып, қатты отта қуырамыз 4-5 минуттай. Үстіне дәмдеуіштер және пиязды саламыз. Кішкене қуырып, астын басып 15 минутқа қалдырамыз. Кейін осылай қуырылғаннан кейін бөлек ыдысқа салып аламыз. Чеснокты салып, қуырып, үстіне саңырауқұлақты салып, қызарғанша қуырамыз. Үстіне етті салып, 20% қаймақ қосамыз және су құямыз. Бұл жерде су өзіңізге байланысты. Егер соустың сұйығырақ болғанын қаласаңыз, суын онда көбірек қосасыз. Бетін жауып, астын басып 10 минутқа қалдырамыз. Кейін қызып тұрған суға тұз салып, лапшаларды пісіріп аламыз. Піскен осы лапшаны соустың ішіне салып, араластырып берсеңіз де болады. Маған осылай үстіне салып берген ұнайды. Міндетті түрде жасап көріңіздер, дәмі күшті болып шығады.